Төрт кемпір, бір шал. Бұл қыз баланың есімі дегенге сенесіз бе? Бұл әйгілі халық ақыны композитор Кенен Әзірбаевтың қызы. Бүгінде төрткен апат алып кеткен тұлғаның жүрек сөзін дәл қазір тыңдаймыз. Арнадан ауыспаңыздар, армағайын. Қалыңыз қалай, апай? Жақсы, айналайын. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, жақсы, жаман емес. Енді ерекше есім, иә? Бүгінде енді төрткен апа деп айтамыз, бірақ негізі анау тула саған кезіңізде азан шақырып қойған есіміңіз төрт кемпір бір шал. Соның тарихын өз аузыңыздан бір естейікші. Оның тарихы менің әкемнің балалары көп өлген. Менің алдымда 8 баласы дүниеден өткен. Сондықтан да балағы бұл кісілер зар болған. 52 жасында мені көріпті 1936 жылы. Сонда шыр етіп жерге түскенде елдің бәрі кенеке чиінші сайыбыңыз қыз туды деп жүгіріп келеді. Сонда өзде келеді, барлық адамдар келе бастайды. Сонда қатарынан төрт кемпір кіріп келеді. Сол төрт кемпірдің астына мені құндақтап өткізіп алады. Сол кезде бір ақсақал кіріп келеді, жасы 80-ге 90-ға келіп қалған. Сол кісінің астынан өткізіп алады. Сол кейін маған кәдімгі құлағыма үш рет айғайлатып молдаға атымды төрт кемпір бір шал қояды. Сонда далбаса ғой, енді қайтсек осы баланы тірі алып қаламыз. Аман алып қаламыз. Ана балалар сияқты бұл да өліп қалады ау деген ойменен жасап отыр ғой. Сол бір үйге бір отбасына мені сатады, одан бір қап тезекке сатып алады. Әйтеуір неге тұмаққа салып қойып, шала туған екен іліп қойып, мен байқұсқа көрсетпегендері жоқ олардың. Сонан кейін мықты болсын деп кіндігімді 13 жасар далада ойнап жүрген бір ұл баланы алып келіп өздері ұстап тұрып үлкендер ана балаға балтамен шаптыртады. Балтадай мықты болсын деген ойлар болу керек. Ауырып, сырқап, шуылдап, жылап жүріп өмір сүріппін. Сонда маған метрика да алмапты, документ те алмапты. Әй, ақыр бұл өледі аналар сияқты өліп. Әбден су жүріп болып қалған ғой енді. Бірінен кейін бірі кетіп. Базар, назар дегендердің бәрі менің ағаларым ғой. Олар тірі болса, біз қазір жарты Қазақстан Әзірбаевтар болар едік. Мектепке бардым. Журналға Кененова төрт кемпір бір шал деп жазады. Ол төрт кемпір бір шал сыймайды ғой. Иә. Соны мұғалімім үндемей күліп отырады. Ал төрт кемпір бір шал сабақ айтуға шық дейді. Мен шығамын. Шығамда мені елдің бәрі күліп жатады, балалар күліп жатады. Сабақта жауап беруім керек, бес алуым керек қайткенде де. Айтып-айтып бес алып та кетем, бүкіл класстағы балалар күледі екен. Бірақ сіз оған мән бермейсіз ба, әлде білдіңіз ба? Бірінші, екінші класстарда мән берген жоқпын. Ол неменеге күліп отырғандарын да білген жоқпын. Сонда кейіннен 3-ші, 4-ші, 5-ші класстарға келгенде енді елдің бәрі менің атымды партаға да жазып кетеді, мектептің қабырғасына да жазып қояды. Төрт кемпір бір шал деп көшеде айғайлап мені мазақтайды бірге оқыған жолдас қыздарым, балаларым. Соны уже ескере бастады, ол кезде қыз тез бойжетеді. Ауылда 7 жылдық қана мектеп, не ауданның орталығына барып оқуымыз керек, не Алматыға келіп оқуымыз керек. Сонан енді 7-ші класс, 6-шыдан 7-шіға өткенде комсомолға алды. Комсомолға алғанда менің атымды тағы да күлді бәрі. Сонымен үйге келіп, намыстанып әкеме, мен оқымаймын, Алматыңа да бармаймын, ауданның орталығына да бармаймын. Не болды? Атым жаман екен, бәрі менің атыма күледі, мазақтайды мені, менің атымды жаман қойыпсыңдар. Документім де жоқ екен, деп сөйтіп, соны әкеме, шырағым, түсіндім. Жарайды деді, келесі күні сол менімен бірге мектепке барды. 7 жылдық мектеп шағын ғана. Сол мектепке барып, мұғалімдардың кабинетіне кіріп, мұғалімдармен ақылдасып, мен мына қызымның атын өзгертпесем болмайды екен, оқымайым деп шатақ шығарып жатыр. Деп сөйледі. Сол кейін ойбайды, ақсақал шындығында да төрт кемпір бір шал болып Алматыға барамын енді қайтеді. Шындығында аты енді өте ыңғайсыз ат деп. Сонан өзі әкем төрт кемпірдің төртін қалдырып, Кененнің кенін қосып, төрткен деп қойсақ қайтеді деп мұғалымдарға сөйтіп айтты. Ой, өте жақсы, төрткен деген, төрт құбыласы тең деген өте бір жақсы, керемет ат, әрі өзіңіздің атыңыздың бір буыны бар деп. Сонда
линейка дейді ғой, оқушыларды коридорға тұрғызып қой. Иә, сол жерде атам тұрып, бүгінен бастап Төрткен бір шалдың аты Төрткен, Кененова Төрткен болады. Жас кезінде еркелетіп қойып едік, балалар өле бергеннен кейін деп, бұл да өліп қалады ғой деп солай ниетпен қойып едік, тірі болсын деген. Деп бәрі қол шапалақтап, соның менің атым бүгіннен бастап сон ертесінде әкем мен атқа мінгізіп алып алдына ауданның орталығына бардық. Ауданның орталығына барып маған документ алып берді. Өзі жазып қойған екен 1936 5 ақпан деп. Сол бойынша маған документ алып берді. Атымды Төрткен бір шал емес, Төрткен деп жазыртып. Содан бері Төрткен Кененова Төрткен деп келатырмын. Отчествам жоқ. Сол отчествамда Кененова немді фамилиямда Кененова. Айтады ғой, адам шын ниетімен жаңа қаласа ол болады деп. Оның үстіне бір қазақы ырымның да бір пайдасы әрине тиген, иә. Сол қалса осы тірі бола ма деп не қылады ғой, ырымдаған ғой. Сол енді бірінші Құдай, екінші үлкен кісілердің солардың тілегімен әйтеуір өмір сүріп келе жатырмын әзір. Жалпы осы есімді иеленгеніңізге мақтанасыз ба қазір? Бұрында енді жарайды. Қазірші енді қазір Төрткен деген атқа енді дұрыс өзім қуанышпен қараймын, өйткені әкем қойды ол атты, басқа емес. Кейін өз бұрынғы атымды қысқартып қойды. Оның кейін Кененің қызы дегенде адамға үлкен мақтаныш қой, үлкен белгілі адамның баласы болу. Әрине ол Төрткен деген атқа қазір мақтанасыз. Енді жалпы апай, енді қараңыз, қазақ даласында сонау ғасырлардан бер қарай, иә, елге сыйлы, елге аты белгілі, тарихта қалған сан батырлар, ақындар, шешендер болған ғой. Соның бірі және бірегейі Кенен ата, иә. Қазір де мысалы Кененнің әндері деген ерекше бір өзіндік жаңағы сара жолын салған мектеп болып қалыптасып келе жатыр, иә. Енді Кенен қызы деген атты елену, бұл жауапкершілік пе, әлде абырой ма? Өзім оны өте жауапкершілік деп санаймын. Әрине атақта адамның баласы болу, ол адамға мақтаныш та бір жағы. Бірақ та соған ие болып жүру керек қой. Мен мысалы өз басым осы жасыма дейін әкемнің атына кір келтіретіндей еш нәрсе жасаған жоқпын. Жақсы мектепте де жақсы оқыдым, институтта да жақсы оқыдым. Тұрмысқа шығып кеткеннен кейін де бала шағамның барлығын тәрбиелеп өсіріп, өзімнің адамгершілік жолымен өмір сүріп келе жатырмын. Әкемнің атына еш уақытта кір келтірген жоқпын. Үнемі өзімді жауапкершілікте ұстаймын. Қайда барайын, қайда жүрейін, қайда қызмет етейін, қай жақта болайын, барлық жерде қазір мені Кенекенің қызы деп айтады ау, не айтсам екен қазір, не десем екен, қай әнін айтып берсем екен әкемнің деп. Әкем маған кішкентайымнан бүкіл енді баласы болмағаннан кейін барлық өзінің творчествосын маған үйреткен. 100-ден астам әні бар, соның бір 60-70-ін өзінің аузынан тікелей үйреніп қалдым. Айтыстарын, термелерін, жырларын, барлығын маған үйретіп кетті. Шырағым, өнер жолына барарсың, бармассың, бірақ менің баламның ең үлкенісің, мына өнеріме ие бол. Кененің қызы дегенді айтып жүргеніңе жақсы болады дейтінді, соны бәрі мен үйреніп жаттап алатын. Өте қағылез болдым, зерек болдым, сондықтан да барлық әндерім де барлық творчествосын түгел жаттап алдым, білем. Сондықтан да мен өзімді өте жауапкершілікті ұстаймын. Отырған жерде қазір не айтсам екен, не десем екен, Кененің қызы дегенде қай әнін айтып берсем екен деген сияқты өте жауапкершілікті ұстаймын. Өзімді ата анамның алдындағы перзенттік парызымды мейлінше атқарып жүрген перзентім деп ойлаймын. Рахмет апай. Енді қараңызшы, Кенен Әзірбаев дегенді біз білеміз, иә, ал ол кісі қандай әке? Ол кісі табиғат берген, Алла берген ақын, өзі сазгер, өзі әнші, өзі домбырашы, сегіз қырлы бір сырлы сал серінің соңы дейді ғой атаны. Енді ол кісі сонысымен қоймай өте қарапайым болды. Баланы жандай жақсы көретін. Біреуіміздің маңлайымыздан шертіп, біреуімізге бір қатты дауыс көтеріп естіген емеспіз. Бізбен балаша ойнайтын, жасын келіп қалғанына қарамай, мынандай дөңгелек үстелдің үстінде анамыз дастарханды жайып, бауырсақты шашып тастайды, неше түрлі қазақтың құрт майы, неше түрлі тамақтары тұрады. Айналады
жагы отурабыз. Со кезде үлкен кишилер жогору, балалар төмөнүрөк отурабыз. Сол дастарханын о кезде телевизор, радио деген көп болмады. Энди радио болду, телевизор дегенде онда билмейбиз. Биздин тәрбиебиз дастарханын үстү болду. Сол жерде отуруп акебиз бизге өлөң айтат, сол жерде отуруп бизге өсиет айтат. Сонда бизмен бирге кейде ойнайды го. Ана шам жаккан кезде o kezde mınanday svet jok koy, әлгі кресимен жағатын шам. Сон шаққан кезде көлеңкеге қолы менен бізге неше түрлі түлкінің сүрі, түлкіні, қасқырды, неше түрлі жан жануарлардың бәрін салып үйретеді. Сонан кейін бізбен бірге жұмбақ айтады, бізге жаңылтпаш үйретеді. Сонан кейін ойнайды, кәне барлықтарың отырыңдар дейді, бәріміз отырамыз, қолдарыңды салыңдар дейді, саламыз. Сонан кейін барып, кәне бір қолдарыңмен мұрындарыңды, бір қолдарыңмен құлақтарыңды ұстаңдар, жылдам жылдам деп бүйтеді. Әлі күнге дейін жыбылдап тұр. Үйретеміз, сол бәріміз, біреуміз барымыз басымыз ұстаймыз, біреуміз көзіміз ұстаймыз, біреуміз мұрнымыз ұстаймыз, қош қыран топайық топай күлкі. Сонымен ләңгі ойнайды бізбен бірге. Ләңгіні қалай жасайтынын көрсетеді, мен осы күнге дейін ләңгі тепкім келіп тұрады. Сонан кейін бізбен бірге қандай дүние? Дүние болсын бірге жүреді. Сонан кейін бізді табиғатқа шығарғанда ол кісі көбінесе жаяу жүргізеді. Шөптердің аттарын, дүние түрлі құстардың аттарын көрсетіп бізге үйретіп отырады. Сонан кейін мынау молалар кездеседі ғой, жол жөнекей келе жатқан кезде машинамен келе жатамыз, атпен келеміз. Сол кезде мынау Райымбек аталарының жатқан жері, мынау Жамбыл аталарының жатқан жері деп бізге барлығын сол кісілер туралы, сол кісінің барлық нелерін айтып береді. Сүріп мәшінде бізге тағзым еткізеді. Сонан кейін жағы Жамбыл атаның мавзолейінің тұсына келгенде міндетті түрде түсіп, өзі бәрімізде барып Құран оқып тәуетіп қайтамыз. Міне осындай тәрбиені көріп өстік. Қазақтың салт дәстүрін, әдет ғұрпын біліп өстік. Сондай бір керемет жақсы тәрбие алдық. Біздің анамыз да жақсы кездесті. Анамның анасы 96-ына келіп қайтыс болды. Ол кісі дүние түрлі тамақ жасаудың бәрін сол кісіден үйрендік. Жалпы менің шыққан ортам қазақтың салт дәстүрінің арқасында өстік. Соның арқасында, әкемнің арқасында мен мына Қазақстанның үкімет басшыларынан бастап ақын жазушылардың бәрімен танысып бірге жүрдім. Ол кісілер бізге келеді. Роза Бағланова да келген, Бибігүл Төлегенова да келген, Сәбит Мұқанов, Әуезов, Қонаев, кім болмады біздің үйде? Тайыр Жароков деген ағамыз ақын, барлығы қонақта болады. Сол кісілердің әңгімесін естіп, сол кісілердің қолдарына су құйып, соларға орамал әкеп, қызмет істеп төбемізбен жорғалайтын едік. Осындай тәрбиеде өстік. Біздің әкеміз өте бала жанды, қарапайым, адамгершілігі күшті, көпшіл болды. Көп мына бір шайды өзі жеке ішпейді. Айналада елді шақырып алып, бергенінде шай ішеміз деп шақырып алып, әңгімелесіп, бір шайдың үсті, бір шайымыз біздің 2-3 сағатқа кететін. Сондай әңгімелерменен. Сондай ортада өстім, өзім де солай болып келе жатырмын. Арасында әні бар. Иә, арасында ән айтады. Ой, ол кісі ән айтқанда Жамбыл аталарың бүйтіп айтады деп Жамбылдың даусын салады. Сонан кейін ол кісі ашуланғанда, Жамбыл аталарың ашуланғанда сақал мұрты быт-шыт болып кетеді деп күлдіреді. Сонан Үмбетәлі Кәрібаев деген атамыз бар ғой. Сол кісі терме жырлағанда мына құйрығымен жорғалап, мына төрден есікке, есіктен төрге келеді екен. Соны салады. Бүйтіп айтатын Үмбетәлі аталарың деп. Шөже атамыздың екі көзі зағип болған, соқыр болған екен, әккелбері жарақты, тісің түбі зарақты деп сол кісінің өлеңдерін айтқанда бәріміз жанымыз ашып той шөже атамызға сондай. Сондық барлық неше түрлі адамдардың өзі актер болатын, ол кісі актер. Қазір ақындығы, әншілігі шыққанмен актерлығы көрінбей қалды, өйткенде ол кезде жазып ала қоятын техника жоқ, анау мынау жоқ, бірақ енді өзіміз көзімізбен көрдік. Адамдардың жүріс тұрысын, оның сөйлеген сөзін, айтқан әндерін салғанда бұлжытпай келтіретін ол кісі. Енді сіздерді танымдық бағытқа, иә, тіпті жаңағы спортқа да тәрбиелеген екен, иә, жай ғана өзі бірге көрсету арқылы, иә, өзі жасау арқылы сіздер қайталадыңыз, иә. Ал сіз қай мамандықты таңдадыңыз? Мен мұғалімдікті таңдадым. Мен әнші болғым келді.
Мен жап-жақсы ән айтатын өзім. Атаның әндерін бәрін айтам. Әнші болғым келді. Мен 7-ші класстан кейін Алматыға алып келіп, 12-ші қазақ мектебі, жалғыз қазақ мектебі Сүйірге әкеліп кіргізді. Ол жерге мектепте оқуға болады. Но интернатына жетім балаларды әкелері соғыста қайтыс болып кеткен сондай адамдарды алады екен. Соны Сәбит Мұқановаға мені соның ішінде бір 5% несі болады екен. Әкешесі бар бала. Сол мені сүйек өстірді. Сонда бұл кісі жағының сол 12-ші мектептен мен оқыдым. Содан кейін үнемі қасында болдым. Тұрмысқа шықсам да, қызметте де титтей қолым босаса, тек әкемнің қасында сол кісінің өлеңін жаттап, несін өлеңін жазып, ол кісі арабша жазатын. Арабша жазады, былай орыс әрпін менен оқи алады, бірақ жаза алмайды. Сонда маған 3-ші класқа келгеннен ақ ол кісі маған өзінің өлеңдерін арабша жазғанын оқиды, мен ол кісінің өлеңдерін жазам. Сөйтіп оны жан-жаққа газеттерге, журналдарға жібереміз. Баласының үлкені болғаннан кейін баяғы мен ол кісінің секретары сияқты болдым. Ол кісінің тұңғыш секретары болдым десем, қателеспеймін. Ол кісіні соның барлығын жаңа әкем оқып отырады, мен жазып отырамын, соны газет журналдарға жіберіп отырамыз. Мамандық таңдадыңыз? Менің 10-ші класс бітіріп келгеннен кейін мен консерваторияға түсем дедім, бірақ консерватория музыка образованиясы бар адамдарды алады екен. Содан кейін мен бізде ол ауылда қайбір музыка, онда мұнда да не болады, оны біріншіден білмедік те. Содан кейін мен бара алмай қалдым. Бірақ мұғалімдікті таңдадым да қазақ тілі әдебиет факультетіне Каспийде оқып бітіріп, соның мұғалімі болып шықтым. Бірақ сол педагогтық мұғалімдік жұмыспен қатар өнер саласын бірдей алып жүрдім. Көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысам, анда барам, мында барам, қайда барам, әкемнің әндерін айтам, әкемнің сөзін сөйлеймін, сол кісінің өлеңдерін орындаймын, сөйтіп жүріп, мен өнер саласында бірдей қызмет еттім. Соның кейін мені кейіннен мынау Алматы қаласындағы Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрадный цирковый колледж бар ғой, сонда жетісу әндері, халық әні деген, арқа әндері, сыр әндері деген бөлімдер бар екен. Соған мені ол кезде оның директоры Ержан Қосбармақов болды, сол кісі шақырды. Сон мен айттым, менде музыка образованиесі жоқ, қалай мен? Жоқ, бара беріңіз, не білесіз, соны үйретсеңіз болды, өзіміз жөндеп алып кетемін. Сонан жетісу халық әндері бөліміне бардым да, Кенен Әзірбаев атаның класын ашып, сол сабақта, сол жерде мен 10 оқу жыл сабақ бердім. Соның арқасында атаның әндерін қазірде айтып жатыр ғой, айтып жүр ғой жастар. Соның бәрі менің шәкірттерім деп айтсам, қазір осы кеше ұстаздар күнде бәрі ызбандап, хабарласып, құттықтап жатыр. Керемет. Қазір сол кісінің әндері халық арасына кең тарап кетті. Бұрын Көкшолақ, Бозторғай, Базар Назар, Ой жайлау бір 7-8 әні, 10 шақты әнінің төңірегінде ғана айтылатын. Содан жағы менің шәкірттерім шығып айтып, қазір бұл кісінің бір 60-70 әні, 50-60 әні айтылып кетті. Ол бір болды, ол бір жағынан әкенің әндерін таратуыма себепші болды. Екінші жағынан 2 жылда бір рет Тараз қаласында Кенен Әзірбаев әндерінен конкурс өтеді, байқау өтеді. Оның да өткілуіне өзім жазып, Назарбаевқа жазып жүріп, қол жеткізді. Себепкер болдым. Сол кезде Жамбыл облысының әкімі Серік Үмбетов екен. Сол кісі оны қоштап, өзінің Тараз қаласында 2 жыл республика көлемінде атаның әндерінен байқау өткізетін болды. Ол байқауға көркем өнерпаздар үйірмесінің адамдары емес, ол байқауға студенттер, өнер саласында, сол салада қызмет етіп жүрген жастар қатысатын болды. Сол арқылы да мінекей 9 өтті. Келесі жылы амандық болса 10-шысын өткіземіз. Соның арқасында атаның әндері тарап кетті. Керемет. Осыған да мен көп себепкер болдым. Керемет апай, сіз сияқты қыз бар. Иә. Кенен ата бақытты шығар. Енді өзіңіздің отбасыңызға оралсақ, қанша жаста тұрмыс құрдыңыз, жолдасыңыз кім? Менің отбасымда сол мектепте өзімен бірге оқыған азаматқа тұрмысқа шықтым.
Onda 12-ci мектеп деген болған, 18-ci мектеп деп болған. 12-ci мектепте кілең қазақ қыздары оқиды, гимназия. 18-ci мектепте кілең қазақтың ұлдары оқиды. Сонда субота сайын вечер болады. Әдебиет вечер, бірде 12-ci мектеп, бірде математика вечері, физика, сонда әртүрлі предметный вечерлер болады. Артынан танцы болады. Сонда жүріп, жағы өзімнің жолдасыммен танысып, ол менен бір класс жоғары оқыды, мен бір класс төмен оқыдым. Сонан екеуміз кейіннен сол мектепті бітіріп 10-ші класстан дружить етеді, ол кезде дейді. Сол институттың 3-ші, 4-ші курсына келгенге дейін дружить жүрдік. Сонан кейін 4-ші курста қосылдық. Ол кезде қыздар мен жігіттер ең құрғанда 1 жыл, немесе 3 жыл, 4 жыл дружить етіп бір-бірін байқап, сынап, сөйтіп қосылатын еді. Қазір мен балаларым айтсам, нет, мы так не можем дейді ғой. Ал енді сол жолдасым нені бітірді? Горно-металлургический институтты, инженер маркшейлер болды. Өскемен қаласында болдық, Текел қаласында болдық, Талдықорғанда болдық, Алматыда болдық, Москваға кеттік, Москваға 2 жылға оқуға жіберді. Сонан кейін оны бой бермей жүріп, КНБ-нің жұмысын алды. Германияға 2 жылға оқуға жіберді. Сонда бала шағаларымен өзім қала бердім. Содан пенсияға шыққанда 1997 жылда давление қан қысымы көтеріліп қайтыс болып кетті. Қазір 21 жыл болды ол жолдасым дүниеден өткеніне. 4 баламыз бар, 2 қызым бар, 2 ұлым бар. Мынау қолымдағы ұлым кенже ұлым. Қазір мына Алмас деген ұлым бар. Одан үлкен бір ұлым Астанада Евразияда жұмыс істейді институтта. Бір қызым Астанада, оның өзінің нотариусы бар жеке. Бір қызым Астанада, жаңа Баян менің ең тұңғышым, өздеріңіз көрген. Сол Баян менен Алмас екеуі қасында. Алмастың қолында отырам, осылардың сүйрелеуіменен ақыр өмір сүріп жатырмын. Қазір балаларымның барлығының мамандығы бар, оқуларын бітірген. Бәрі Баян, сонымен Болат деген ұлым, екеуі менің жолым менен педагогика саласына кетті. Қалғандары басқа мамандықтарда істейді. 13 немерем бар, 5 шөберем бар, қазір 4 баладан тараған. Қазір үлкен бір әулет болып отырмыз. Мына қолымдағы балам құрылыста істейді. Осы ана өкіметтің үйінде тұрушы осында 4-5 жыл болды, үй салып осында көшіп келдік. Жалпы еті отбасы ортақ бір тәрбие не бар ма, ұстаным бар ма отбасыларыңызда? Отбасымызда бала тәрбиесінде мысалы қандай ұстанымды ұстанасыздар? Ұстанымыз адал болыңдар дейміз. Қандай салада қызмет етсеңдер де адал қызмет етіңдер, жақсы еңбекқор болыңдар. Міне біздің бәрі 4 баламның 4-і де таза еңбекпенен келе жатыр. Ешқандай анау мынау жоқ. Біз Кененнің баласымыз. Біз Кененнің немересі едім, немесе Кененнің баласы едім, қызы едім деп ешкімнің алдына барып көргеніміз жоқ. Өзіміздің таза еңбегімізбен келе жатырмыз. Балаларым да солай келе жатыр. Тәуба, енді Кенен атаның жаңағы шығармаларын насихаттап, елге жеткізіп, бүгінде бүкіл қазақ халқы білет десек те болады. Оның сыртында жаңағы қырғыз сияқты осы көршілес мемлекеттерде біледі, иә? Кенен шығармаларын. Жалпы бұл ақындық болсын, композиторлық болсын, бұл қанмен келетін, туа біткен нәрсе ғой, текпен келетін нәрсе. Енді ұрпақтарында, Кенен атаның ұрпақтарында бар ма? Атаның менен басқа жалпы 3 қыз 2 ұл барды. Енді қазір мен қалдым, тағы бір сіңлім қалды. Ана бір сіңлім қайтыс болып кетті, Ақтамақ деген. 2 ұл болды, Бақытжан Көркемжан деген. Көркемжан 55 жасында қайтыс болып кетті. Атаны өзі бағып, сол қар орманның иесі болып, атаға арналған мұражай бар, соның кірпіші қаланғаннан дүниеден өткенге дейін соның директоры болып дүниеден өтті. Қазір де атаның музейін сол Көркемжанның балалары ұстап тұр. Ұлы музейдің директорының орынбасары, қызы делопроизводитель дейді ғой, іс қағаздарын жүргізу. Музейге ие болып отыр. Атаның өзінің тікелей балаларының ішінен атаның жолын қуып, тырысып, болмасаң да ұқсатпақ деп әйтеуір бар дүниесін таратып, зыбырлап жүрген мына менмін. Одан кейін Бақытжан деген ұлы бар. Бақытжан қазір Астанада тұрады. Ол жазушылар одағының мүшесі. Қазір
Журналистер одағының мүшесі, қазір жазушылар одағының мүшесі болды. 2 кітап шықты әкесі туралы. Айны маған әкесі болды да қалды. 30 шақты әні бар, ән де шығарады, өлең де шығарады, оны өзі орындайды алады. Жүріс тұрысы, сөйлеген сөзі бәр-бәр әкеміз болды да қалды. Сонда біз атаның өзінің тікелей ұрпақтарынан атаның әндері жағына өте жақын мен болдым. Басқа да дүние өзіне тікелей тартқан баласы Бақытжан болды. Ал енді біздің балаларымыздың ішінде, Бақытжанның балаларының ішінде қазір енді болашақ біздің үміт күтіп отырғанымыз Бақытжанның ұлы Мұхтар деген ұлы бар. Мұхтар Әуезовтің 90 жылдығында қарай қойға қойылған ат Айман Мұхамеджанованың институты, өнер институты соны бітірді. Қазір сол өнер саласында еңбек етеді. Содан біздің үмітіміз зор. Одан кейін біз енді атаның творчествосы бізбен тоқтап қалмасын деп сол біздің балаларымыз да сол атаның кім екенін біліп жүрсін деген ниетпенен мына Астанада, Алматыда не бар? Атаның ескерткіші бар. Үлкен ескерткіші бар. Сол ескерткіші атаның дүниеден өткен күні 12 апрель. 12 апрель күні сол ескерткіштің басына бүкіл Орынбордағы немере шөберелері туа жатты не керек кімі бар? Бәрі жиналамыз. Жиналамыз да сол жерден митинг өткіземіз, содан кейін сол жерден не береміз? Ас береміз. Құран оқытамыз, соның кейін жағы енді немерелеріміз, шөбелеріміз шындығын айту керек, кейбіреулер білмейді. Соның кейін айтамыз, бұл кенен аталарын болады деп түсіндіреміз. Соны енді олар білу үшін біз өзіміздің балаларымыздың ортасында байқау жариялаймыз. Кәдімгі призерні қояды оған жағы Мақсат пен Мұхтар Бақытжанның балалары. Менің балам бәрі жабылып, приз алып, даярлап, сол балаларды енді келесі жиналғанда кенен аталарының бір әнін немесе бір тақпағын айтып келесіңдер. Болмаса келмейсіңдер. Содан олар алғаш ұялу үшін қазір бәрдігі домбыраларын қарап, национал ұлттық киімдерін киіп, шуап жағы ескерткішке келіп, кәдімгі таласып, бірінен бір таласып атаның өлеңдері мен әндерін айтады. Бұл да бір тәрбиенің бір түрі деп ойлаймын. Керемет апа, енді адам ұрпағымен мың жасайды дейді ғой. Әрине. Тәуба аға. Енді өзіңіздің өмірлік ұстанымыңызды білсем деймін. Өмірлік ұстаным адал болу. Еңбек жолында да, өмірде де адам болып келіп, адам болып кету. Ешкімнің алажібін аттағанымыз жоқ. Өмірлік ұстаным адалдық. Ата-анаға деген перзенттік парызымды адал атқару. Менің арманым сол, соныңды орындап келе жатқан сияқты. Ал егер де ұстаз болмасаңыз, кім болар едіңіз? Ұстаз болмасам, әнші болып, консерваторияға қайткенде де соның бір жағында жүретін едім. Не өнер, не ұстаз. Осы екеуі менің талғамым болды. Енді анау болмағаны кейін ұстаз жағына кеттім. Бірақ ұстаз болғанменен өнер жағына тиіттейіне мінекі. Қазір де менің ұйымдастырған осы Ләуданды ансамблім бар. Нұрғажы атындағы ардагерлер ансамблі, халық ансамблі атағын алдық қазір. Барлық жерде өздерін көрсетіп жүр. Қазірге дейін мен солардың ішінде араласып жүремін, шақырып тұрамын. Керемет апа, енді соған қарап өзіңіздің де өнерден құрал ақан емес екеніңізді білеміз. Қаншама жаңағы кенен атаның шығармашылығын насихаттаған қаншама кітап жаздыңыз, иә? Жаңағы шәкірт тәрбиелеп жатырсыз, иә? Ұрпақтарына бойына сіңіру үшін жаңағы сан түрлі шаралар ұйымдастырып жатсыз. Енді өзіңізден бір әудемейтін қазақ жоқ дейді ғой. Иә, мен жасымнан әкемнің әндерін сахнада шырқыратып айтып, домбыранда өз бетіммен енді тартып үйреніп сөйтіп жүрдім де, қазіргі дейін сол әннен өкіде қол үзген жоқпын. Дегенменен бұрынғы дауыс жоқ, конечно, қазір 85-тегі дауыспенен мен атамның 80-ге деген әнін орындап берейін енді шамам келгенше. Атақты 80 келдің бе, алайын деп сырымды. Сезікті 80 келдің бе, табайын деп мінімді. Сүйкімсіз 80 келдің бе, қатырғалы буынды. Айналдырамай аулақ жүр, көрсетпеймен шенімді. Тұсауым жоқ аяқта, сүйінгем жоқ таяққа.
sıra vermeymen 80'ye 90 yüzün kayrakta. Ben ne geldim 80'ye Jürgüm taza öpümde Ekü genen kelmeydi Alatauga eksende Ekü genen kelmeydi Alatauga eksende Degen eken ataların Soydup biz ne 80'nden asıp kettik. Keremet apay, 80'nden sekirip ötüp 90-100'ge jetiniz degen tilek bildiremiz. Bugün bizdin bağdarlamada özüñizdiñ jürek sözüñizben bölisip, Kenen ata jaylı keñirek äñgimelegeniñiz üçin ülken alğıs aytamız. Deniñiz sağ bolsın ardayım. Aman esen jüre beriñiz. Al kurmetti körmen men özleriñizden aldağı bağdarlamada qayta kavuşam. Amandıkta jüresek. Төрткен Кенен қызы 1936 жылы Жамбыл облысы Қордай ауданында туған. 1955 жылы қазіргі Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін бітірген. Оқу бітірген соң 15 жылдай орта мектептерде ұстаз, 1975 жылдан бастап Алматы облысы Іле ауданында халық ағарту, мәдениет орындарында қызмет істеген. 1999-2009 жылдары қазіргі Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада цирк колледжінде ұстаздық еткен. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері.